алматыда карантин талаптарын сақтамай отырған кәсіпкерлік нысандары азаймай тұр өткен демалыс күндері жетпістен астам полиция қызметкері қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етуден бөлек кешкі уақытта заңсыз жұмыс істеп жатқан мейрамханаларды күзетуге жұмылдырылған бұл туралы шаһар басшысы бақытжан сағынтаев жаңа ғана арнамыздың тікелей эфирінен өткен акимат лайф бағдарламасында мәлімдеді сонымен қатар қала әкімі мегаполисте күн санап дельта штамын жұқтырып жатқандардың көбейгеніне алаңдаушылық білдіріп отыр с каждым днем растем қалада ауру жұқтырғандар күн санап артып жатыр жаңа ғана эфирге кірер алдында статистиканы білдім қазірге дейін үш жүзден астам ковид жұқтырған науқас ауруханаға түскен түнімен ол тағы да көбейеді сондықтан қазір біз эпитахуалдың өте қиын шағында тұрмыз бұдан тек бірігіп қана шыға аламыз мейрамханалар мен түнгі клубтарда қыдырып жүргендердің дені жастар қазіргі сын сағатта артық жүріс жасамай шыдай тұруға болады ғой қала басшысы аптадан кейін басталатын жаңа оқу жылына дайындық қарқынына да тоқталып өтті биыл шақырда 300 мүн бала мектеп табалдырғын аттайды 68 сегіз мыңнан астам колледж студенті мен 170 талапкер жоғары оқу орнына баруға дайын бұл ретте бақытжан сағынтаев екпе алу жұмыстарының маңызды екенін қадап айтты қазір алматыда екпенің үш түрі спутник ви казвак және верасел дозалары қалың бұқараға қол жетімді осы вакцинаны керек дегенге сенбейді керек емес дегенге көп сенеміз бірақ вакцинасы шешім жоқ қалыпқа келеміз дейтін болсақ қазіргі күннен жақсарамыз дейтін болсақ та алдағы уақытта ә, вакцина салдыруымыз керек